есіктен есікке акция саясында бөкей орда ауданы әкіміне үміткерлер ауыл тұрғындарымен кездесті Бір қатар мекеме қызметкерлері кандидаттардың сайлау алды бағдырламаларымен танысты кездесу барысында үгіт насихат парақтары таратылып азаматтарды дауыс беруге және сайлау науқанына белсенді қатысуға шақырды естеріңізге сала кетейік тәуелсіз ел тарихында алғаш өтетін аудан әкімдерінің сайлауы бесінші қарашаға белгіленді нұрлыбек дауымов бөкей ордасы ауданының тумасы аманат партиясынан ұсынылған ауыл тұрғындарын алдағы сайлау туралы хабардар етіп бағдарламасымен таныстырды ауыл жолдарына білім нысандарының құрылысына көңіл бөлетінін жеткізді 44 жастағы нарынбек кереш бөкейордасы ауданының тумасы өзін өзі соңған, үгіт насихат барысында сайқын ауылының тұрғындарымен тілдесті өңірді дамытуға қатысты ойын ортаға салып ауыл шаруашылығы саласын ілгерілету қажеттігін алға тартты Миранбек ғилманов 41 жаста бөке ордасы ауданының тумасы өзін өзі ұсынған акциясында ауыл ақсақалдарымен кездесіп бағдарламасын баян етті кандидаттың басымдық берген бағыты шекаралық ынтымақтастық пен әлеуметтік сала